Саляму алейкум, қайырлы күн баршаңызға. Бүгін тәлім тіл арнасында дәл қазір сырласайық бағдарламасы. Сұлу көрермендер, арулар, өздеріңізбен бүгін керемет тақырыпты бірге талқылайтын боламыз. Мен жүргізуші Маржан Садуақас. Қош келдіңіздер. Қош болдық, рахмет. Енді ең бірінші өздеріңізді таныстырып өтейін. Енді білесіздер, өз арамызда қыздар арасында кішкене сырласып, бір-бірімізге ақыл кеңесімізді айтып, бәлкім бір-біріміздің өзгеруімізге бір септігіміз тиіп кете жатыр. Неге өзгеріс деп айтып жатырмын? Өйткені дәл осы тақырыпқа сәйкес бізге өзгеріс бағытында арнайы мамандар сөйлейтін болады. Өзіңіздің жылы жүзіңізбен дәл осы студиямызда қауышып отырғаныма қуаныштымын. Әсіресе Қазақстанда деп айтайын, себебі оны кейінірек түсіндіре кетейін. Ақкенже Әлімжан, актриса, тележүргізуші және сонымен қатар өзгеріс және орындаушылық өнері психологиясының маманы. Рахмет, қош келдіңіз. Және лайф-коуч, журналист Әлия Шайх. Енді өздеріңізбен біз бүгін сырласайық бағдарламасында жақсы сырласамыз деген ниеттемін. Өйткені бізге көптеген хаттар келіп жатады қыз-келіншектерден. Әртүрлі отбасылар бар. Әрбір қазақтың қара қыздарының басында шешілмей жатқан, немесе өздері түсіне алмай жүрген бір проблемалар жиі кездесіп жатады. Соның бірі күйеуімнен күдіктенемін дейді. Осындай жандар бізге көп хат жазып жатады, сол себепті осы тақырыпты алып, өздеріңізбен бір әдемі жаңағы разборларын дейді ғой енді, орысша айтқанда, соны бір әдемілеп шешім жолдарын тауып, немесе бір соның салдарын бірге осы жерде дәл қазір талқыласақ, қалай қарайсыздар? Дайынсыздар ма? Әрине, мен ойлаймын, бүгінгі таңда бұл өте актуалды тақырыптардың бірі, және де көрермендерге өзінің бір пайдасын септігін тигізеді деп сенем. Енді өзіңіз жаңа өзгеріс, өзгеріс жаңағы психологиясы деп жатырмыз ғой. Енді осы жағынан да бірден үшінші мамандығыңыз ауысып кетейін деп тұрмыз сіздің. Сонымен қатар күмәндану, күдіктену. Енді бұның барлығы айналып келгенде неден туу мүмкін? Неге күйеуімнен күдіктенеді? Енді менің ойымша жалпы бұл өте ауқымды тақырып. Енді оның себебі де көп, салдары да көп тақырып. Ең алдымен мен ойлаймын, ол қалай болғанда да ішкі сенімсіздіктен туады. Ал ол сенімсіздіктің де түр-түрі көп, пайда болу себептері де көп, салдары да көп. Сондықтан егер жаймен де бөріп өтетін болсақ, енді мен ойлаймын, жалпы мына күдіктену деген нәрсе қызғаныш сезімінен де туындайды. Қызғаныш бұл, яғни менің жеке пікірім бойынша, жалпы психологияда да жиі айтылатын нәрсе, қызғаныш адам іштей бір өзін толыққанды тұлға ретінде сезінбеген кезде, жалпы бір белгілі бір нәрселерге, армандаған нәрселеріне қол жеткіз алмаған кезде, бір өзінің әлгі өмірде отбасында орын тапқан менен өмірде орнын жалпы таппаған сияқты сезінген тұлғаларда жиі ұшырасады. Енді әрине бұл әлгі 100 мысал бәрін, 1000 мысалдың бәрін әлгі бір мысалдай қарастыра беру ол мүмкін емес. Әрқайсымыз әртүрліміз, әрқайсымыз әртүрлі күдіктенеміз, қызғанамыз. Енді барлық адамдарда бұл сезім бар, әркімнің басынан әр кезде әйтеуір бір белгілі бір дәрежеде өтеді деп есептеймін. Өйткені ешкім де пәк емес, бәріміз де осы өмірге үйрену үшін келдік. Енді бұл әлгі кіріс беретінде әңгімені қозғайтын болсақ. Әлия ханым, сіз не дейсіз? Енді сіз өзіңіз осы әсіресе отбасында осындай проблемаларға ұшыраған қыз-келіншектермен көбірек жұмыс жасап жүрсіз. Хабарымыз бар, өзіңіздің арнайы өтетін сабақтарыңыз бар деген сияқты. Осындай сұрақпен сізге көп келетіндер көп пе? Бисмиллахи рахмани рахим. Маржантай, Ақкенже, өте қуаныштымын. Шақырғаныңызға көп рахмет. Бұл тақырыпты оқыған кезде де жүрегім дір ете қалып, неге? Өйткені бұл сау қарым қатынастың белгісі емес та. Негізі ерлі зайыптының арасында сау қарым қатынас деген ұғым бар. Ол сау қарым қатынас дегеніміз не? Ол бір-біріне деген сенім. Күдік соған қайшы келетін нәрсе, енді ол түсінікті. Бірақ сенім қашан пайда болады? Күдік қашан пайда болады? Со жаққа қарай кішкене, көңіл бөлсек. Негізі жаңа сіз бір өз қойған сұрағыңызға жауап берейін. Негізі, өте көп
шын мәнінде жаңағыдай жекеге келіп атқан сұрақтың үштен екісі деп айтайын, енді әрбірі демейін, бірақ үштен екісі жаңағы көзге шөп салу, ажырасып жатырмын, кетіп қалып жатырмын, күйеуіме сенбеймін, уже сенімнен шыққан, көңілім әбден қалды, суыды, біз жай туысқан болып өмір сүреміз дегендер де бар. Балалар үшін? Иә, балалар үшін, бір тіпті ата-ене үшін сүріп жатырмын ба, көп қыздар бар, мен бұл үйде өзім не істеп жүргенімді білмеймін. Деп осылай айтқан кезде, қазірдің өзінде айтып жатып, денем шыны керек қатты түршігеді, өйткені бұл өзіміздің қара көз, я, қазақтың әпедем сұлу қыздары, өзімнің жаңағы әпкелерім, сіңілдерім, өзімен қатарластарым. Енді ол бір белгілі бір, қалай айтсам болады, белгілі бір возраст дейді ғой, жаңағы жастың проблемасы емес, да, мәселесі емес. Бұл негізі кәдімгідей өте біраз не деп поколение дейді ғой, мен шала қазақпын, енді кешіре көресіздер. Иә, орысша оқығаннан кейін көп орысшам шығып кетеді, бірақ біраз жаңағыдай дәуірдің, иә, ұрпақтың ба, дәуірдің ба, әртүрлі дәуірдің кезеңнің кәдімгідей мәселесі. Енді менде глобалды мәселе. Иә, глобалды. Тіпті ол дін, қандай дінді ұстағанына да, қандай ұлт болса да, ол бұл проблема бәр жерде бар. Ешкімді де таңдамайды дейсің. Таңдамайды. Возрасты да таңдамайды. Сен кеше үйленсең де ол күдік болуы мүмкін. Сен 40 жыл тұрған күйеуің болса да ол күдік болуы мүмкін, да, ел адамда. Сол, енді жа, сіз сұрап жатсыз қой, өте жиі, өте жиі келетін, жа, қыздардың маған келетін мәселесінің көбісі осы. Күйеуіме сенбеймін, сенімнен шыққан, көңілім қалған. Ең жаман осы ғой, көңілім қалды деген бір ауыз сөз өзі жүректің нағыз бар сырын ұқтыратын сөйлем сияқты. Иә, біз дәл қазір үшеуміз басқа-басқа бірімізді өте жақсы түсінеміз, өйткені үшеумізде тұрмыстамыз, үшеумізде күйеуіміз бар. Кейде шынымен, иә, біреу бізге айтса, ойланып қаламыз ғой, ал біздің күйеуіміз не істеп жүр екен деп, енді Құдай сақтасын, сенеміз дегенмен енді түзде ғой енді ол кісілер, иә. Сол кезде бір ой шалып кетеді. Енді бұл тұста бірақ тез есіміз жиналуға тұрсам өз басым. Иә, енді әрине. Өйткені ол ойға ерік беріп қойсаң, әйтеуір бір жолдарын тауып береді, иә, бір өзінен өз минустары көріне бастай ма. Ол негізі фильтр сал. Иә, мен осы жерде сонда өзім не істеп жатырмын сонда, әлде мені бір кішкене азғырып жатыр ма? Сіз өзіңізді улап жатырсыз. Ол негізі сіздің ойыңыз, кешіріңіз, мен сөзді соңына алып қойдым. Ол негізі у секілді. Мына былай айтайын, қараңыз, біздің ойымыз неге шариғатта жақсы ойландыр дейді. Құранның өте көп жерінде жақсы ойланыңдар дейді. Неге? Оның қазір дәлелін былай басқаша түсіндірейін, иә. Былай келгенде логический дейді ғой, логический бір цепочкасын алсаң, да, қалай болады? Бірінші адамның басына ой келеді. Ол оймен адам көп уақыт жүрсе, анау былайынша айтқанда басында сценарий. Маған, кстати, көп әйелдер келеді, мен күйеуіммен ұрыспасам да, күйеуім үйде жоқ болса, тіпті басқа жақта жүрсе де, мен ойша онымен ұрсам дейді. Кәдімгідей у нее былай ол қыздың басында прокручивается сценарий ссоры, то есть ұрыс кәдімгідей көз алдында елестетіп отыр. Мен оған бүйтіп айтамын, ол маған бүйтіп жауап береді, сосын мен бүйтіп тарс етіп есік жабамын деген сияқты кәдімгідей кино. Өйткені қыздардың жалпы болмыс сол емес пе, біз жаңағы голливудтық сценаристерден артық болмаса кем түспейміз мына фантазия жағынан. Сондықтан жаңағы Маржан айтқандай, сол ойды ұстап алып, иә, менің басымда ондай ой бар, иә, мен адаммын, маған түрлі ой келеді, бірақ мен жақсы ой таңдаймын деп, жақсы ой таңдай білу, ол да бір әлгі мына менталды күштің мықтылығын көрсетеді. Дұрыс айтасыз, иә. Ол бірақ мен сізге айтайын, ол барлық қыздың қолынан келмейді. Мына қыздар, маған келетін қыздар, жаңағы айтып жатқандар, мен ойша күйеуіммен ұрысып жатырмын, ол бейсаналы түрде. Ол білесіз ба, как фоновая музыка дейді ғой. Былайша айтқанда, анда әшейін бір ойнап жатқан музыка сияқты. Иә, ол мына жақта өзінің сәбізін турап атады, мына жақта етін қуырып атады деген сияқты да, бірақ ойша ол күйеуімен ұрысып жатады. Иә, енді қараңыз, оның қауіпі неде? Жаман ойлаудың қауіпі неде? Сен ойлаған нәрсең, ол мына сәл мына аяқтан ауызға түседі. Ертең бір, енді ыдыс аяқ сылдырламайды, не жоқ. Әрине. Күйеуің сәл бір саған ұнамсыз нәрсе істеп қалса, жаңағы ойлаған нәрсе сен айтқың келмесе де аузыңнан лақ етіп шығып кетеді.
Өйткен сен уже дайындап жүрген, сана кассета қан чарет уже баста ойнаған. И сен автоматты түрде ол ауыздан шық бөтет. Ауыздан шығады ма? Сен, например, ол сценарий көп рет болды ма? Ол ертен аяқ қолға түсет. Дене арқылы шығады, қысқасын айтқанда. Да, ол өйткені біздің миымыз денемен напрямую байланысты. Иә, тікелей байланысты. Не ойлаймыз, біз сәл уақыттан кейін соны жасай бастаймыз. Сол туралы айта бастаймыз бірінші. То есть үш қадамнан тұрады. Біріншісі ойлау, екіншісі оны айту, үшіншісі оны жүзеге асыру. Егер де ол ойлап жүрсе, мысалы, мен оны ұрсам, сол ол мен ұрсам, бүйтіп айтам, сен андайсың, сен мынандайсың. Иә, содан кейін анды есті тарс жабам да, ана чемоданға кейін бәрін салам. Одан кейін анды қызыл машинаға отырамын, мысалы, төркінге тартам десе, ең қызығы ол баста ойлайды, ана айтатын сөздерін кеуіне айтады. И бір рет, екі рет, үш рет, бес алтыншы рет ол действительно есті жабады, шын мәнінде. Ол есті жабады, тарс еткізіп төркіне қайтады. Сонда мені қараңыз, Аллаһ тағалам бізге айтатыны, жақсы ойлаңдар деген осы жерде жатыр. Жаман ойлаудың өзі күнә деген хадис бар. Енді осы тұста жаңағы біз ой деп жатырмыз. Бірінші ой келеді, одан кейін ой сезім тудырады. Сезім әрекетке. Болмаса, сөздің өзі ол әрекет, мына физикалық әрекет, болмаса реакциялық әрекет. Реакциялық әрекет, сіз айтқан, мына дене арқылы шығады. Ол әлгі сыртқа физикалық әрекет арқылы шықпағандықтан, ол денеде әлгі тұрып қалады. Демек, мысалы, қарап тұрсақ, психосоматика деген үлкен тарау бар, ол енді біреулер мойындады, біреулер мойындамайды, бірақ барлық дерттің әлгі түбі сол ой, одан кейін сол қамалып қалған сезімдерде, оны уақытылы босатпаса, ол дертке айналады. Енді тақырып, бұл өте ауқым тақырып, ал енді әлі айтқандай, Әлі ханым айтқандай, мына қыздар хабарласады, ойша ұрсам, ұрсам деген нәрсе, біріншіден бұл жерде мен ойлаймын, әлгі бұл фактор ретінде ол 2D дейміз ғой, 2D формат ол мұны, бір алақан жағы, бір кеңістікте болып атқан дүние, ал егер кішкене 3D арқылы, былай кеңістік арқылы қарастыратын болсақ, оның түп тамыры мысалы, ата-аналарының сценарийінде жатыр, мысалы, үйлерінде қандай әке мен шешенің арасында қарым-қатынас болды, және де жалпы, енді менің өз басым көзқарасым, бірінші адам ішінен үлу керек. Менің іште қандай кереғар конфликтілер бар. Өйткені ол ұрсу сценарий қалай болғанда да ішкі кереғарлықтан туады. Әйтеуір бір, мына өмірдің бір әлгі сферасы дейміз, жаңағы бір әлгі 12 сфера дейміз ғой, біреу 8 деп бөледі енді жалпы. Соның біреуімен сіз риза болмасаңыз, болмаса қанағаттанбасаңыз, ол бір міндетті түрде сізде ішкі кереғарлықты туғызады. Және де ол ең алдымен үйде, ең жақындарыңызға ауады. Енді бұл жерде мен қыз келіншектерді айыптап тұрған жоқ. Бұл жерде менің ұстанатын философиям жалпы. Және мен өлем қазіртіңде ең дұрысы сол. Әлем менен басталады. Әлем менің ойымнан басталады, әлем менің әрекетінен басталады. Міне, ал егер біз әлгі неге олмаған сөйтеді, неге олмаған бүйтеді деп, егер әлгі әрекетті басқа қаударатын болса, онда біз өспейміз. Іште өзгермейміз, санамыз өзгермейді. Яғни сол түп санада жаңағы айналып жүрген, жаңағы әлгі ет айналдыратын мәшіне сияқты, месорубка дейміз ғой жаңағы етті майдалайтын, сол сияқты ол айналып жүре береді. Және сіз айтқандай, Құдайдың бір күні жүзеге асады, өйткені ол енді факт, бәрімізде біліп отырмыз. Түсінікті. Енді қараңыздар, кейде сол көп жағдайда қыздардың басында кінәліңіз дейді. Кінәні біреуден іздейміз. Сосын міндетті түрде ол күйеуіне келеді де ол. Тасылықтырса күйеуі басына тиеді деген сияқты. Дәл сосын ол кінә. Сонда бұл әйел адамдардың білімділігінің төмендігі ме білімнің? Әлде жаңағы өздеріне жаңа сенімсіздікте басында жақсы айттыңыздар, бәлкім өздерін жақсы көре алмайтындығында деп те ойлайсыздар ма? Егер әйел адам мысалы өз-өзін жақсы көрсе, меніңше ол өзін ренжітуге де немесе сол нәрселердің бір жолын бастауға немесе бір сондай бір нелерге жол беріп қояды деп ойламаймын да? Енді бұл тұста меніңше жаңа басында айтқандай тармақтары көп бұл мәселенің. Енді бірден бір жаңа ішкі сенімсіздік дедік пе, ол әлгі түп тамыр жағы ішкі конфликт дедік, одан кейін қыз бала жалпы ару ретінде, егер сен
бақыттыңды тек қана еріңнен іздесең, ол жалған нәрсе. Ол енді адам бақытты өзінен іздеу керек. Мысалы, іштей мен өзімді қалай бақытты ете аламын? Өйткені тек қана бақытты адам өзгені бақытты ете алады. Ал іштей сен бақытсыздыққа әлі толмаған, әлгі өзің бір құштар, бір іштей жетілмеген, сондай санада болсаң, психология бойынша балалық сана дейді ғой, сондай күйде болсаң, онда сен міндетті түрде ана ішкі жетіспеушілігіңді толтыру үшін әйтеуір жан-жағыңнан, әкеңнен, сосын шешеңнен, одан кейін жарыңнан толтыра бастайсың. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде былай терең қазып айтатын болсақ, бұл бізде біріншіден менталитетіміздегі үлкен әлгі менталитетімізде орын алған, әсіресе елімізде орын алған үлкен мәселе. Екіншіден мына отбасылық институттардың дамымауында, үшіншіден мына бала үйден үйренсе, одан кейін мына оқу орындары дейміз, ол жерде мүлдем әлгі өз баяғыда біз оқыған кезде қоғамды тану, өзіңді өзің тану, қоғамды тану деген бір пән болған сияқты. Енді қазір білмеймін, бар ма жоқ па. Одан кейін әлгі қарым-қатынасты қалай құру керектігін бізде мүлдем бейхабар. Қазір әйтеуір сіздер барсыздар, біздер бармыз, әйтеуір қазір қыздар жан жақтан оқып, әйтеуір бір білімдерін толтыруда. Бірақ қыздардың бұл жерде кемістігінде емес мәселе. Мәселе стратегияны қалай жүргізу екенін білмейді. Ер адаммен қарым-қатынасты қалай құру керек, ол өмір үйретеді. Екінші мәселе мына ішкі құндылықты түсіріп алмау керек. Маржанша, өзіңіз айтқандай, әлгі ер адам, жалпы кез келген адам екінші адамға қандай әрекет етеді? Ол адам көнетін, өзі әлгі бастапқыдан қабылдап, мен осыған көнем десе, екінші адам сол әрекетті жалғастыра береді. Ал егер сен өзіңнің ішкі құндылығыңды сезініп, жалпы өмірлік позицияң бар, мәселе ол миллиондаған бір бизнес жасау емес, ішкі бір құндылығың, мына жермен байланысың, әйтеуір тұлға ретінде өзіңді осы өмірде сезінген болсаң, сен ешкімге өзіңді басынуға мүмкін жол бермейсің. Сондықтан кейде мен ойлаймын, осындай енді біздің қыз келіншектер, арулар бастапқыда осылай әлгі мына бар ғой менталитетімізде, жалпы енді әркімнің діни көзқарасына сәйкес әйтеуір еріне иілу, әлгі бір икемділік таныту деген нәрсені кейде біз басқаша түсінеміз. Әлгі істеген нәрсесіне бәріне барлығына төзе беру керек, төзе беру керек деген сияқты түсінетін тұстар кездеседі. Біз неге бұл нәрсені ауқымды қып алып отырмыз? Өйткені жаңа айтқан, мысалға сіз айтып отырған тармақтарды бірі білсе, бірі білмейді. Дұрыс қой. Мысалға қазір сіз тыңдап отырған қыздар сіздердің пікірлеріңізден керегін алады. Мысалға өздерінің жаңағы бәлкім жаңа толтырамай тұрған жерін сіздердің әңгімелеріңізден толтырып, ол өзінің бір қисық жерін түзеп алуы мүмкін, немесе сұрағына жауап алуы мүмкін. Да, біздің де мақсатымыз осы ғой. Сол себепті де сырласып отырмыз. Жаңағы алдында айтқан толмай жатқан нәрсесі деп айтып жатырмыз ғой. Біріншіден мен ойлаймын, енді бір сағаттың аясында бүкіл қоғамдағы үлкен жан жараны жазып әлгі емін айту ол мүмкін емес дей тұрған менде бірден бір кеңес, мысалы көбінесе бұл жағдайлар қашан туындайды? Қыз балалар декретке әлгі ана демалысына шыққан кезде, одан кейін әлеуметтік өмірге қайтадан қосыла алмай сондай бір сәттер, ішкі бір күйзеліске ұшырайды. Сол кезде әсіресе осы дүниелер ұшығады, менің былай жалпы байқауымша өмірде. Сондықтан тұрмыстасың ба, тұрмыста емессің бе, анаң үйретті ме, үйретпеді ме, елден үйрендің бе, үйренбедің бе, көзің ашық, көкірегің ояу, интернет, ғаламтор, бәленбай кітап бар, іздену керек. Мысалы мен, өйткені бізде мынандай баяғыда жаңа қазақ бақытын баладан іздеген деп айтады, қыз бала бақытын ерінен іздеген, отбасынан іздеген деп айтады. Ол дұрыс дей тұрған менде мына осының бәрін бір жағынан діни көзқарас, бір жағынан мына әлгі әлеуметтік көзқарастардың бәрін сәл былай тұлғалық тек қана перспективадан қарайтын болсақ, адам мен өзімді қалай бақытты ете аламын. Мысалы мен бүгін әлгі іштей шүкір етіп бүгінгі күнді көргеніме, басқасына бәріне қуана үшін қуанып отырмын, бірақ өзімді тағы да қалай қуанта аламын, мен өмірімді қалай сүргім келеді деген сияқты. Қысқасы, өзінің тағдырын мына ішкі дамуын еріне байлап қоймау керек. Иә, тағдырымыз біз ерімізге әлгі
тапсырамыз, әкешеміз тапсырды. Аманатпыз, дейтіргаменге ішкі дамуыңызды кешіріп қойыңыздар, ішкі аманат еткен жоқ, ол сіздің ғана ықтиярыңызда, сіздің ғана жауап кершілігіңіз. Сондықтан көбінесе қыздар мына қызғану деген процесс қайдан басталады? Өмірінде ешқандай басқа дүние жоқ. Сол үйші, ошаққасы, балалардың кеймін түгендеу, еріңнің жаңағы кеймін түгендеу, тамақ жасау, міні басқа, яғни сізде тек қана отбасы сферасы, бала сферасы, тағыне болды, үй сферасы қана жұмыс істеп жатыр, ал қалған сфералар мысалы, құрбылармен қарым-қатынас жасау, саяхат жасау, әлгі жалпы іздені білім алу, сүйіктісімен хобби дейдіміз ғой, айналысу мысалы, солар әлгі жоқ кезде мысалы ол, бес саусақ сияқты ғой, сонда тек қана сол үш сфера жұмыс істеген кезде, әрине, біз деген қайнап тұрған қуат көзіміз мысалы былай қарап тұрсақ, соны толтырмаса мені қызғаныш осыдан туады. Бүкіл назар сол ерім не істеп жатыр, жаңағы смс, ватсап. Жаңағы сіздің сөзіңізден мен сол келесі сұрағыма келгім келіп тұр. Күдіктенудің бірден бір себебі жаңағы қызғаныш болуы мүмкін деп жатырмыз ғой. Иә, мен де осыған өзіме де қызық болып тұр да. Расымен, иә, адамдан қалай қызғаныш бойлайды. Мысалға, адамның миын қалай қызғаныш улайды. Сіз жаңа айттыңыз ғой, мидағы нәрселер олар улай бастайды деп, иә? Расымен, ол улана бастады әйел адам, иә? Сосын ол қызғанышқа бой ұрды. Бірақ оған да себеп керек. Кейде себепсіз қызғанатын да сәттер болады. Иә. Өйткені, жаңағыдай, әйел адам үйде, ошақ қасында, тек қана жаңағы күйеуінің не істеп, не қойды, қайдасың, қашан келесің мен ғана шектеліп қалған келіншектерді көп кездесіп жатады. Мен өзім ұл достарыма көп айтатын, әйелдер үйде отырсын. Біздің енді бір қазақта да бар ғой сондай, әйел үйде отыру керек, жұмыс істемеу керек деген сияқты нәрсе. Сол кезде айтатын, сен жұмысқа шығар, немесе бір өзінің сүйікті ісімен айналысуға мүмкіндік жаса. Деймін да? Бұл енді әрине менің жай ғана жеке пікірім. Бірақ енді мамандар ретінде өзіңіз не дейсіз? Қызғаныштың салдары неде болуы мүмкін? Немесе біз бойдағы қызғанышты қалай жеңе аламыз? Мен енді бағанағы кенже өте керемет айтып жатыр. Иә? Бұл жерде шын мәнінде көп ерлі-зайыптың арасындағы проблемалар, иә, проблема деген қалай еді өзі? Мәселе. Мәселелер, сұрақтар, қызғаныш болсын, басқа болсын, қайдан туындайды? Ол ең біріншіден әйел өзін танымағанда. Одан қалса ол ер адамның кім екенін танымағанда. Шындап келсе түп төркіні, біз тұрмысқа шыққанда анамыз не дейді бізге? Айналайын, мынаны былай тура, мына жерді былай сыпыр, ана жерді былай үтікте, мына жерді былай не дейді жады. Бізге, біз тұрмысқа шыққанда, өзімде солай тұрмысқа шыққан, мен кезесіп жатқан, мен жұмыс істеп жатқан, мен білетін қыз келіншектердің бәрі примерно осындай модель. Мен тұрмысқа шыққан. Не, тұрмысқа шығу деген ол тәтті тамақ беру күйеуіңе, үйді жинау, кірін жуу, жаңағы киімдерін үтіктеп қою, тусаң баласын жаңағы бақып беру деген сияқты, қонағын күту, ата-енеңе қызмет жасау. Енді оның бәрі керемет. Оның бәрін ешкім жоққа шығарып жатқан жоқ. Және болу керек, иә. Керек емес деп жатқан ешкім жоқ. Ойбай, оның бәрі бытовуха деудің де қажеті жоқ. Ол керек дүние, бірақ. Әрине. Бағана сіз айтып отырсыз ғой, институттар дамымаған. Ол негізінде солай. Біз мысалы үшін оны еркекті қоя берші. Біз өзіміз кім екенімізді білмейміз. Тіпті өзіміздің мен Алия емес, әйел затын. Ол Аллаһтан біз не үшін жаратқан? Біз неге осындаймыз? Неге біздің осы ішімізде бәрі қарбалас мысалы үшін? Ерекшелігіміз неде? Мысалы үшін. Әйел адам қандай? Ол мысалы үшін ер адамды айтайыншы бірінші. Ер адам он постоянен дейді. Ол ешқашан өзгермейді. Ол кеше де сонда еркек, бүгін де сонда еркек, ол әр күнде сонда еркек. Ол ешқашан өзгермейді. Оның эмоциональный состояниесі өмір бақи бірдей. Оны ол молодец, бір керемет болғандықтан емес, оны олай Аллаһ тағала жаратты. Жаратты сол. Ол жаратылды сол. Бірақ оны біз түсінбейміз. А біз қандаймыз әйел адам? Біз біздің 40 жанымыз бар. Біздің 40 айламыз бар. 40 айла 40 жан енді не дейді, ұлық сөзде ұят жоқ деді ма? Мен былай сәл ашығырақ айтайын, иә? Бізде циклдар көп. Біз бір айдың ішінде пәленбай циклдан өтеміз. То есть бізде
до есть период, алдын деген бір период бар. Одан кейін бір аптадай бір өзің белгілі бір гормондардың қатты қозатын периоды бар. Біз алдында дайындаламыз ол гормондарға, денеміз. Одан кейін ол гормондар әбден былай болып жатады. Ол кезде біз өзімізді өзіміз түсінбей жатамыз. Одан кейін одан болған процестер болады. Енді қараңыз, әйелде сонда 4 аптаның 4-ті де мынандай да. Ол ешқашан еркек сияқты бірдей бола алмайды. Бірақ біздің проблемамыз неде? Неге күдік пайда болады? Неге басқа нәрсе пайда болады? Өйткені біз ер адамның жаратылысы, ол неге Аллах Тағала оны олай жаратқан, бізді неге былай жаратқан түсінбеуімізде. Түп төркіні сода. Ең сорлысы деп айтайын ба, енді осы жерде осы сөзді қолданса болса, қолдануға болатын болса. Иә, біз әйел ачкиімен еркектен әйелдік қасиетті талап етеміз. Ең көп проблема сода. Мысалы үшін күдік болсын, басқа ол қалай басталады? Ол маған жаны ашымайды. Мен бала тудым, ол менімен тұрып қараспайды. Мен оның баласын туып жатырмын ғой. Мен оның ата енесін, әке шешесін бағып жатырмын ғой. Ол неге маған айтпайды, неге маған бетпейді? Түп төркінін қарасаңыз, ол әйел адам. Шын мәнінде ер адамынан әйелдің істейтін тірлігін талап етеді. Неге? Өйткені ол түсінбейді. Что ол еркек екен да. Егер де о бастан бізге ер адамның қалай жаратылған, не үшін жаратылған, оның нағыз бұл өмірден мақсатын не екен түсірсе, түсінсе, және әйел адам не үшін жаратылған, оның мақсаты бұл өмірде не екен түсінсе, бізге еш проблем болмайды. Бірақ мәселе сода. Енді қараңыздар. Жаңа күдік деп айтсыздар, жаңа самооценка дейміз ғой, өз-өзін бағалауда. Я, ол бар. Негізі мен сізге былай айтайын. Көбісі айтады. Маған келген қыздардың әңгімесі, жаңағыдай шағымы. Мен өзі негізі күшті қыз болатынмын. Мен жас кезімде тұрмысқа шықпағанда вообще керемет қыз болатын. Менің целім, өмірімдегі мақсатымда болатын, жұмысымда болатын. Өзіме де қарайтынмын, керемет дүниелерде жасы. Менде бәрі күшті болатын. Бірақ осы бір берік деп айтайықшы, осы бір берікке шыққалы бері өмірім бәрі жаман болып кетті. Осы бір дегені қалай кетті. Жоқ, шын айтам. Ең еще бұның тағы да бір өте ауқымды нәрсесі бар. Ол көп әйелдің басынан өткен. Мен бұл берікке емес. Серікке шығым керек. Ана жақтағы серікке шығым керек еді негізі. Мана берік, ой, неге мен осыған шықтым, мен ана серікке шығым керек еді деген сияқты бір ұғым пайда болады. Сол ұғым отравление жасайды. Жаңағы улайтын ұғым сол. Содан бастап, әйелде былай бастады. Ай, мына бір берік деген өзі бір ұнша емес. Я, ой кетті. Сценарийдің басты басталады. Енді тағы бір... Я, сценарийдің енді бірнеше тармағы бар, осы бір тармағы сондай. Мені ана серікке берікке шықтым, осы онша болмай жатыр, әлеуметтік жағдайымызда онша емес. Туф, осы мені осы өлдім күйдім деп алды. Осы гүлінде басқасында осы жүгірді. Бірақ түп төркіні келгенде іштеңе жоқ. Осы жерде мен тағы бір кішкене қосып өтейінші. Бізде махаббат деген нәрсемен, мен қазақша білмейді екен ол сөзді, орысша айтайын, влюбленность деген бар. Ғашықтық. Және махаббат деген ұғым бар. Любовь. То есть влюбленность и любовь. Біраз кезеңдерден тұрады. Иә, енді қараңыздар. Бізде көп жағдайда қыздар былай ойлайды. Ер адамдар влюбленный жаңа ғашықтық кезеңде оларды Аллах Тағала оларды басқа шағып қояды. Өмірінде істемейтін нәрсені сол кезде істей бастады. Гитарамен қызға өлең айтып, өмір сатып алмайтын гүлін сатып алып, жаңағыдай да, бір осы бір прям кішкене сыйлар жасағысы келеді, неше түрлі идеялар келеді. Кішкене ненормальный секілді өзін ведет. Потому что нормальный мужчина жалпы бас кетіп қалды дейді ғой енді басында. Вот, өте дұрыс айтасыз. Осы жерде сол влюбленный периодта, ғашықтық кезеңінде ол жаңағы әлі қызға үйленіп болған жоқ, или үйленгеннен кейін бір айдың көлеміндегі әңгімесі мынау. Үйленгенге дейін және үйленіп болғаннан кейін бір айға дейін. Сол кезде ол ғашықтық сезім. Бізде қыздардың бәрі ойлайды. Вот, міне мен таптым. Ол мені үсті бағалау керек. Мені осылай ол істеу керек. Енді үйлендік. Енді ол бүкіл қыздың басынан өткен әңгіме, өзімнің де басынан өткен әңгіме. Бір қарасаң, бейтіп жүрген, кеше сені бейтіп алақандаса, о, ақ деп жүрген, иә, енді менің бергім емес, енді менің алматым деймін ба, жоқ енді. Ол басқа әңгіме, жаңағы сонша жүгірген жігіт, бір қарасаң, қарын сипап, тыртырғасынып, қолды басына қойып алып, телевизорды да қарап жатыр. Түк істемейді, жаңағы берік. Берігім емес, берік? Иә, әшін бір берік болып қойған, иә. Енді ана қыз бір қарайды, екі қарайды,
Манау, іштеңге баяғдай әпермейді маған. Әрекет жоқ. Әрекет жоқ. Баяғдай анжаққа барайық, киноға барайық, кафеге барайық деу жоқ. Үйден тамақ пісіре сал. Ай, қойшы, не ағыламыз бір жаққа бар. И бар ғой көлегің, не ағыласын. Бір көлекпен 5 жыл жүретін қыздар бар бізге, е? Содан келіп, ол не істей бастайды. Мынау маған қарамайды. Мені жақсы көрмейді. Күдіктің бәрі қайдан кетті? Баяғыдай сыйлық бермейді. Мені ешқайда шақырмайды. Өзі бірақ достарымен кешке барады, қыдырады. Вот күдіктің бәрі кетті. Енді бірақ бұл біз бір жағынан қарап тұрдық, е? Енді мен осы жерде айтарым, жаңа ғашықтық пен махаббаттың ол ғашықтық это эмоция. Ол просто, қалай десем болады, ол бір жанды болды, от болып, лаулап тұр болды. Ол кезеңде, махаббат деген сөз, ол етістік. Етістік дегеніміз не? Ол бір іс-қимыл. Сүйе білу. Жоқ, ол бір іс-қимыл. Қараңыз, махаббат деген негізі, ол біреуге бірденке жасау. Ол аши, менде көп сайтады, жазады мысал үшін. Алия, махаббат кетті, болды, мен оны сүймейм. Болды, махаббат жоқ. Мен айтам, айналайын-ау, махаббат деген тұмау емес. Саған бейді, жабысып қалатын. Махаббат деген сенің әрекетің. Просто сен ғашық кезіңде ол жігітке. Саған ол әрекетті жасау өте оңай еді. А сен махаббат, от мынау ғашықтық біткен кезде адамда сол кезеңде екі сұрақ туады. Ары қарай мен әрекет жасайын ба? Жоқ, жасамайын ба? Түсініп тұрсыз ба? Ол сөзде выбор дейді ғой адамда. Таңдау. Таңдау болады. Егер де ол и қош болды сол, и әшім бір берік, мен қыздардан көп естейм. Енді шығып қалдым енді. Солай. Амал жоқтан. Енді бала туып қалды, мен 4-тен туып ұстадым уже. Енді 10 жылдаған уақыт өтті. Артқа жол жоқ. Амал жоқ. Тұрып жатырмын дейді. Сонда қараңыз ойын. Мен бір байғұспын. Амал жоқтықтан осы бір берікке шығып қалып едім. Енді сонымен тұрып жатырмын деді. Енді мен айтарым бұл жерде қыздарға енді біз тек проблеманы айтуға емес, кішкене бір шешімінде айтуға келдік қой, соны мен айтарым былай. Қыздар, барлықтарыңыз өзіңіздің қолында барлық нәрсе. Егер де сен жақсы көргің келсе, именно келсе, если ты хочешь полюбить, ол үшін әрекет жасау керек. Ол махаббат деген тағайдам, ол тұмау емес, ол вирус емес, ол бір кеп жабысып қалатын нәрсе емес. Ол әрекет. Сен күніге мысалы махаббатпен күйеуің жақсы көретін бір бәліш жасаш, ол бір күн келеді. Сен күйеуің үшін әрекет жасаш, әдем боп шықшы алдыңнан. Менде ондай қыздар болған. Келіп, енді ол қызық әңгіме, мен айтам, қыздар қатырасыңдар. Күйеуіңнің дізесі шығып кеткен трикосымен жыртық футболкасында жүретін үйде дейді. Шашым болса, ұн-дұн, әйтеуір бір жинай салған. Бәріміз білетін. Енді ол еркек үйге келсе, бәр қарайды, мынау өзі әйел ма, еркек па, бір түсініксіз келбеті. Ол қайдан оған сүйсінсін. Енді сол қыз келді сырттан көретті, өзін көрмейді қысқасы. Дұрыс па? Иә, енді сол мен жаңа қыздарға айтатын әрекет жасаңыздар кішкене. Күйеулеріңізде сол баяқ күйеу бола қалады. Ең қызығы көп ұзамай отношения деген керемет. Мы күні кеше инстаграмда жылап тұрып, бір керемет бір отзыв дейді ғой, қазақшасын білмеймін қалай екен. Отзыв келді. 20 жыл бойы сезінбеген сезімді 43 пен 40 жасар ерлі-зайыпты сезініп жатырды дәл қазір. Енді үлкен болып кеткенде сол жаңағыдай айтқан әрекетімді жасап, мен жыладым. Сонда қайран 20 жыл қайда кетті? Неге біздің қыздарымыз 20 жыл бойы? Мейлі 20 болса, 5 жыл, 10 жыл, ол да өмір ғой. Сен мысалы қазір 25-те болсаң, 5 жылдан кесе 30-да боласың. Сонда мына аралық қайда кетті? Әшейін сол үйде тамақ пісіріп, әшейін амал жоқпен жүру ма? Деген сияқты сол кезде бағанағы сіздің айтқан сөзіңіз. Оны орысша айтайын, ол осознанно істейді. Қазақшасын білмеймін не екен? Саналы түрде жасау. Әр әйел өзі саналы түрде ойлану керек, саналы түрде шешім жасау керек. Мен бұл еркекпен, сен тұрғың келмейді ма, әрекет жасағың келмейді ма, босат. Ол байқұсты босат, ол берікте өзінің серігін тапсын. Керемет бақытты болсын. Жоқ, серігін деген өмірлік серігін деп отырмын ғой, ер баланы айтылықтан жақын. Сол мысал үшін деймін да, содан қыздар мысал үшін жаңағы күдік деп жатырық, измена деп жатырық. Тағы басқа жолдар неде? Жаңағы еркекке ол негізі сенімсіздік қой, дұрыс айтамын, не доверие. Сенімсіздік. Сенімсіздік дегеніміз негізі біз бір нәрсені ұқпаймыз, біз ойлаймыз, біз бәрін контрольда жасауымыз керек. Бізде қыздар бар. Мен ана күйеуімнің ішіне GPS қойып алған, мен ана қаяққа тоқтады, кімге барды, қай жерге келді деп ана. Мен айтам, қыздар, ода не пайда?
мейлі тіпті сен біреумен жүргенін көрсең де, тіпті бүйтіп ұстап алсаң да, или мұнда телефон тексерем дейді, қыздар ау деймін да, қанша күш қуат жұмсайсыңдар, соны іздеп табуға. Таптыңдар. Негізі адам іздеген табады ғой. Дұрыс айтасыз. Жоқ, ал таптыңдар деймін. Мәселе сіздің не іздеп жатқаныңызда. Дұрыс. Не көрінген, қандай сөз естігің келетінде. Иә, не естігің келді, естісін. Мына қараңызшы, бізде қыздар былай ғана ойлайды. Шолақ ойлайды. Мен қазір іздеп табам. Сосын тапқаннан кейін оны бүйтіп аламын да, стенгаға жабыстырып қоямын еркекті. Сен тағы да осылай істесең, ататайып беремін деген сияқты қып қорқытам деп ойлайды. Еркек не істейді? Ой, да жаным күнім болды, мен ешқашан болды, вот ешқашан. Сен ғанасың дейді, бірақ ол әйелден одан да жақсы жасырынуды үйренеді. Енді осы орайда сіздің ойыңыз әдемі бір нәрсеге әкеп тұрған сияқты, Маржан. Жалпы қыздар о бастан біріншіден әлгі қарым қатынас құрудың сатыларын үйрену керек. Ғашық болу ол бірінші сатысы. Одан кейін жаңағы шынайы келбетін көру басталады. Артығы бар, тыртығы бар, кемі бар дегендей. Одан кейін барып соны қабылдау, одан кейін барып әлгі дос болу, бірін-бірі түсіну. Әлгі өткен екінші-үшінші сатыда кішкене бір-бірінің кемшілігін көргеннен кейін жаңағы ар отыр, бер отыр деген сияқты нәрселер басталады. Бірінші мәселе қыздар осы қарым-қатынасын төрт сатысын жақсы білу керек. Екіншіден ғашық болу кезеңінде тұрмысқа шығуға асықпау керек. Өйткені ол кезеңде әлгі сіз айтқан қыз бала біз гармондан тұратын табиғатымыз сондай мысалы. Ол бір. Екіншіден жаңа бір әдемі ой түрткі болды осы әңгімеге. Мына егер саналы таңдау жасадыңыз ба осы беркке шығам деп, бүкіл берктің құлағы шырылдайтын болды. Саналы таңдау жасадыңыз ба, сол саналы таңдауыңызға жауап беру деген мен үлкен жауапкершілік. Мен беркке емес, серкке шығымсам, бақытты болар едім деген ол түп-түбегейлі құрбандық позициясы. Бізде көбінесе қыздар сол құрбандық позициясына кіріп алады, ал мен өмірде жеңімпаз болғым келсе, мен бар нәрсенің шешім табу үшін ішімнен үлім, ішімнен іздейм. Енді жаңа ғашық болу деп жатсыз. Ой, бір әдемі ой келді, ұшып кетті. Өйткені расында да тақырып әдемі. Біз ойымыз жан жаққа жасап жатыр. Әрине, түсіндім, сіздерді әдемі айтып жатсыздар. Әрине, бізге бір сағат аз болады екен, бұл тақырыпты міндетті түрде кейін өздеріңізден тағы жалғастырамыз. Дегенмен қазір бізді тыңдап отырған қыздар айтып отыр да, әрине Әлия Шайх, конечно. Әрине, Әлия Шайх оқып алды, бәрін біледі, сол нәрсенің бәрінен өтті. Коуч енді бүгінгі таңда. Сол үшін де ол дәл осы тақырыпта курстар жүргізіп отқан кейін бәрін біліп отыр. Ал мен үйде отырған бейкүнә деп өзін айтуы мүмкін. Дәл сол сияқты сізді де, иә? Жаңағыдай қазір де оқып жатсыз менің білуімше. Сол сияқты мысалы, алайда бұл сіздер сияқты қосымша білім алып ізденбеген қыздарға бір кішкене сабақ ретінде айтайықшы. Сіздер осы қазіргі айтып отырған білімдеріңізге дейінгі ақкенжемен, соған дейінгі Әлия кезінде күйеуге тиіп, кезінде бәлкім алмекенге ренжіген кезіңіз болғанша, сіздің де күдіктенген кезіңіз. Сол кездегі сатыларға бір кішкене тарихқа артқа қарай қайтып, бір шегініп не жасасақ. Мысалға, енді жаңа бір халқыма менің бір уәде еткенім бар еді ғой, енді Қазақстанда деп қалдым де. Соны айта өтейін, енді кішкене мүмкіндігімді пайдаланып, айтпасам сіздерге сұрақ қоя алмай жатырмын мен. Мен өзім тыңдап, әрине өзіме көп сабақ алудамын дегенмен, енді айта өтейін, Ақкенже ханым тұрмысқа шығып, негізі өз өнер саласында жүрген азаматша ғой, енді бәріміз сүйетін, білетін. Бұл спорт дегенде енді өнердің бір саласы, сол саладан азаматын тауып, онысынен шетелде қаншама жыл өмір сүріп, сүруде әлі де, бірақ қазір осы Қазақстанға келгенін пайдаланып, сізді эфирге шақырып отырмыз. Рахмет. Енді сол жақта да бәлкім басқа, енді норвегиялық қыздарға деген бір қызғаныш болған шығар. Сізде де бір күдік болды ма, мысалы, сізде тұрмыс құрғаннан кейін? Мысалы жаңа асықпаңыздар деп айтып қалдыңыз, е? Енді не нәрсеге? Тұрмысқа шығуға деп, е? Мысалы өзіңіз де оң солыңызды танып, сосын жақсы таңдауыңызды жасап, сосын барып Алла Тағаланың, енді біз асыққан мен Алла асықпайды ғой? Қалаған күнінде өзіңіздің жолдасыңызбен отау құрдыңыздар. Енді міне тұрып жатқандарыңызға биыл қанша жыл болды?
жеті жыл болып қалды. Жеті жыл, күшті, жеті қасиет сан деп, қазақтар жақсы көреміз. Енді сол жақта мысалға бір қызғаныш, сол отау құрғаннан кейінгі бір осындай бір күдік пайда болған бір сәттер болды ма? Сол кезде сіз өзіңіз қалай жеңдіңіз? Бәлкім біз мүмкін бұны неге айтып жатырмын, Алия? Бәлкім бізде сол кезде бір кішігірім, иә, адам қателік жасауға енді бәріміз құқылымыз ғой, жасап қойған болып кейін түзеп алған болсаңыздар да, бәлкім біздің қыздарға сабақ ретінде соны айта кетсеңіздер, өйткені бәрі біліп туған жоқ. Олар да өздерін жеп қоймасын қазір, неге мен Алия мен Ақкенжен айтқан бәрін білмеймін деп. Осы нәрсеге де біз сәл бір жаңа қателесе тұра түзеліп кетуіне біз себепкер болсақ деймін де. Енді бірінші қысқа айта кететін нәрсем, жалпы ешкім әлгі дана болып тумайды. Бізде бір дана болып отырған түгімізде жоқ. Бұл шындығын айтсақ, өзімді жеке айтатын болсақ, бұл білім қуу, жалпы оқыған жақсы көрем. Жаңағы 5 диплом болса да, оны аздық етіп, оқығанды жалпы табиғатынан жақсы көрем. Бірақ көбінесе осы психологиясы, мына саналы өмір тақырыбында ізденгенімнің себебі, өйткені мен қарым-қатынас құруды білмеппін. Өйткені мен 20 жасырмаймын, оны 35 жасымда тұрмысқа шықтым. 20 Америкадан оқудан қайтқан кезде 28-29-ымда айналама қарасам, бәрі үйлі баранды, әлгі кәсібі жүріп жатыр, отбасылы дегендей. Содан мен іздене бастадым. Өйткені мен әрдайым мен үшін жаралған жанның барын әрдайым сезінетін, және одан жаратушыдан ешбір күдігім болған жоқ, күмәнданбайтынмын. Дей тұрған менде әрине ойланатын, неге осы жаңағы әлгі енді оқыған тек тәулеттің енді 90 жігіт таласар қызы болсақ та, мысалы, таласқан қыздар, жігіттер көп болды. Дей тұрған менде мен бұрылып қарамайтын, өйткені мен әлгі сіз айтқан бірінші саты ғашық болуды ескермейтін, өйткені мен білетін оның ар жағында ұлы сезім келмейінше ол жалған нәрсе. Бұл бірінші мәселе. Одан кейін іздене бастап жаңағы бойымдағы қарым-қатынас жасауға кедергі жасайтын қасиеттерден арылуға тырыстым. Оларды зерттедім, мысалы, былайша айтқан кезде өз-өзіңізбен өз-өзіммен арпалыстым, өз-өзіммен жұмыс істедім. Сондықтан біреулер айтар, ол қазір мода болып кетті, әрқайсысы бір коуч, әрқайсысы психолог. Жоқ, мәселе ол өзімнің ішкі қажеттілігімнен туындаған оқу. Енді бұл жерде айтпағым, жеке қарым-қатынаста қандай сәттер болды? Әрине, әйтеуір біріншіден мен әлгі Аллаға ризамын, бойыма ата-анамның сүті мен қанымен берілген қасиеттер, одан кейін өзім тұла бойымда әйтеуір бір түйсігім бар, әйтеуір қателескен кезде мен дереу оны сеземді түзеуге тырысатын. Және де жалпы менің о бастан ұстанымым, енді қыздарға айтарым, менің әлемім менен басталады, қалай тартсаңыздар да. Егер әлгі мен бір қызғанып қалдым ба, бір болады кейде деп, сол кезде мен ойлаймын, қай жерден, қай кезде мен өзіме көңіл бөлмедім, қай жерден мен өзімді әлгі кемсіттім болмаса деп өзімді қазбалаймын. Сол кезде ішкі кішігірім кереғарлы шеше қойған кезде өзімнің ішкі дүнием жайнап, әлгі не үшін келіккенімді өзімде ұмытып кететін сәттер болды. Бұл бір. Енді әрине әр кейстер әртүрлі ғой, әр кездер. Енді Норвегияға келетін болсақ, бұл жерде тағы бір айтып өтетін нәрсе, мен ойлайым, біздің елімізде жалпы, біздің менталитетте осы қызғануға себеп болатын себептер көп. Өйткені әлгі ойын сауық орындары дейміз, жаңағы енді ол өте көп, сондықтан кейде қыздар осының бәрін қарап отырып, жаңағы құр отырып қызғанады, өйткені сыртта жаңағы қызыл-жасыл әлгі ерінің назарын аударатын дүниелер көп. Көп. Иә, ал әлгі ер адам үйде, ер адам түзде. Иә, ал сіз көрмеген нәрсенің бәрі бізге жұмбақ болған сайын қызық қой. Иә, ал мысалы жаңағы шетелде дейсіз, ол жақта енді менталитет басқа. Барлығы мына қалай болғанда да, Европаны алай дейміз, былай дейміз, мен де енді тұрған жерімді ғана айта аламын. Адамдар мына семьяға деген, отбасыға деген ерекше көңіл бөледі. Отбасы деген, отбасылық күндер деген олардан ерекше құрметтеледі. Бізде проблеманың тағы да бір әлеуметтік жағын қарастыратын болсақ, бізде мысалы бірақ демалыс, бір демалысты не істейді әйел адам? Кірін жуа ма, баласын қарай ма? Жоқ, жігітімен бір жаққа бара ма? Ол жақта екі күн демалыс.
қараңыздар. Бір күн тіршілігін жасайды, бір күн әлгі демалады. Екінші мәселе, бізде жұмыс деген құдай-ау бір пьедесталда тұрған бір әлгі дүние. Ұлы бар, қызы бар, жұмыс десе жаңағы отбасын сырып тастап жүре беретін бізде бір сондай бір әлгі, қалай дейміз мына, выживание, тіршілік ету деген бір позициядамыз, көбіміз өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан, мысалы, 10 ба, түнгі 11 ме әйтеуір жұмыспен арпалысудамыз, тағы да жеке өмірге көңіл бөлуге уақыт жоқ. Бұл жерде қарап тұрсақ, мына тек қана ішкі проблема емес, бұл сыртынан да қарасақ, бізде әлеуметтік проблема. Енді сұрағыңызға жауап бере алдың ба, жоқ па, бірақ ондай тағы да енді қайсы бірін болады кейде, мысалы, тілден де, әлгі, құдай-ау, 10-ға тенің жағы, 9-ы тілден дейміз. Кейде, қыз, жалпы менің қазірен 7 жыл болса да, аз да сіздің енді стажыңыз көптеу шығар, бірақ ең бастысы қыз балаға уақытлы, әлгі, сіріңкені тістеп тұру, жағы, аузыңнан артық сөз шық кетпес үшін. Екіншіден, бұл жерде жағы, отбасылық институттар туралы тағы сөз қозғадық, жалпы ерлі зайыптылар әңгімелесу керек, олар сөйлесу керек, олар, мысалы, әркім әр терминді әр түрлі түсінеді. Мысалы, кеше ғана енді ол жасыратын нәрсе емес, мына инициатива деген қазақшамыз, яғни қазақшамыз қалай болады? Инициатива. Әлгі, бірінші болып әрекетке ұсыныс жасау. Ар жағынан кейін әрекет кетеді. Мысалы, сол бір сөзді кеше телефонмен жарыммен талқыладық. Мысалы, сен қалай түсінесің, мен қалай түсінесің. Оның түсінігінше инициатива жаңа ол әлгі өзім ойладым, бардым, жасадым, келдім. Ал егер ол маған қатысты нәрсе болса, мысалы, менің түсінігім бойынша ол әлгі инициатива, яғни айтылады, талқыланады, екеумізге ол ыңғайлы ма, кімнің қай жеріне ыңғайсыздау, одан кейін барып ортақ шешімін табу. Сол іспеттес көп сөздер, мына отбасына жалпы әлгі отбасының механизмін ұстап тұрған дүниелердің барлығын адам ермен, қыз бала ермен сөйлесу керек, түсінісу керек. Және де сіз айтқандай, біз эмоционалды болмысымыздан, болмысымызбен әлгі дұрыс жұмыс жасай білуіміз керек. Сол үшін қыз балада құрбы болады. Жалпы жігіттер айтады, 2 минуттан артық информацияны қабылдамайды. Сондықтан, ал біз не істейміз? Қысқасы 20 минут, ұзағы 2 сағат сөйлейміз, дұрыс па? Ол үшін ішімдегі эмоцияны қондыратын, шығаратын қыздар күнделік арнау керек, құрбылармен сөйлесу керек, ішіндегісін шығару керек, эмоциясын трансформация жасау керек былайынша. Бұл жерде енді қайсы бірін? Жолдасым жиі айтады маған, мен осылай қыздармен кездесейін деп жатырмын десем, құрбыларым десем, енді ол кісі бәрін біледі ғой, енді ойлайды. Иә, енді орысшалы ғой енді ол кісі, иә, друзья это святое дейді да, иә, қыздарыңа барып кел дейді. Өзі аптасына бір рет мен қыздарына жіберіп тұрады, қыздарыма сен бар бір сөйлесіп кел. Өйткені ол да осы терапия керек дейді сендерге. Әрине, әрине, расымен де. Сіз енді менің жаңағы сұрағыма жауап беріңізші, мынау күтіп отырған қыздарға. жауап берем. Бірақ сіздің сөзіңізге негіз болады, по моему Чикаго университетінің профессоры бұны дәлелдеген, аптасына кем дегенде бір рет қыздармен жақсылап бас қосу керек. Әр келіншек, семьясы бар. Неге? Өткен жаңа сіз айтқанша эмоция. Мен бір сәл алыстан бастайын, иә? Бағана сіз айттыңыз, ғашықтық сезім мен махаббат сезім, иә? Жаңа ғашықтық сезімге берілмей, махаббатты күтіңіз дейсіз. Дұрыс-ау, бірақ сіз ешқашан адамды бет пердесіз деп айтайыншы, иә? Жаңа ғашықтық сезімде перде болады бетте. Ой, ана розовые очки дейміз. Ол біз, ой, бір керемет, одан кейін бір раз и упали дейді ғой жаңағы. Разбились. Мен бұл жерде ойымды аяқтаған жоқпын бұл мәселеде. Хорошо. Жоқ, жалпы деп айтқаным, біз негізі махаббат дегенді мына быт дейміз ғой, тұрмыс тіршілікте ғана көреміз. Ол үлкен жоба, ол үлкен еңбек, екі тармақты. Оны сіз қыз жігіт болып жүргенде оны ешқашан біле алмайсыз. Только семейных отношениях. Ол бірінші. Екінші мәселе сіздің жаңағы сұрағыңыз. Я маған енді Инстаграм деген өзі бір керемет әлем ғой, ол жерде бәрі жарқ жұрқ, өте керемет деген, бәрі енді керемет көрінеді, иә? Ешқандай уайым қайғысы жоқ. Иә, жаңағы, енді мен ішкен жегенді салғанды өте жек көретін адаммын, мен өз ойым, сен ішкен жегенді көрсеттің ба, көрген адамның бәріне сен қарсың, онда шақыр, дәл сол тамақты сен ұсының керексің деген сияқты. Сондықтан ішкен жегенді көрсетпесем де, енді мен өз күйеуіммен қазіргі қарым қатынастың бір оннан бірін деп айтайын, енді бәрін көрсетпеймін, бірақ оннан бірін көрсетемін. Иә, құдайға мыңды бір шүкір, қазіргі менің жігітім, енді Инстаграм желісінде маған көп қызығатыны,
ой, сіздің кеуіңіз, жайдан жай. Әшейін келе салат гүлмен, сыйлығы бар, оған бір туған күн, жаңа жыл, 8-ші наурыз деген керек емес. Өйткені солай қарым-қатынас уже қалыптасқан. Енді оған қалай келдік? Өмір бақи олай болған жоқ. Маған көп сайтады. Ой, ну, Алия, ну, конечно. Ну, енді сізге, конечно, просто повезло. Ну, просто такой мужчина. Я, мен бәріне айтам. Я, мен еркегім өте керемет. О, просто шикарный мужчина. Просто прекрасный мужчина. Но он только для меня прекрасный. И почему? Ой, мен орысша сөйлеп кеттім. О, өте керемет, еркек. Өте керемет. Бірақ ол неге керемет бола бастады? Өйткені оның қасында керемет әйел бола бастады. Мен жаңағы бағанан бері сіз айтып жатқан әлем сенен басталады деген. Менде көп қыздар келеді. Алия, неге біз? Неге өмір бәрі біз өзгеруіміз керек? Неге бәрін біз оқуымыз керек? А чо еркек? Оның ештеңе жата береді ме сол тыртырғасын? Неге ол ештеңе істемейді? Неге ол бармайды? Неге бәрін біз істеуіміз керек деген сияқты көп сұрақ келеді. Ал енді қараңыз. Мен сізге бір жай сұрақ қояйын. Сіз керемет бір тағам жегенде, кім сол тағамнан кайф алады? Ләзат алады. Кім алады? Сіз жедіңіз, өзіңіз аласыз. Сіз байынша айтқанда душ қабылдадыңыз. Сіз душтан кейін біреуге міндет қып душ қабылдамайсыз ғой, сіз өзіңіз үшін. Сіз керемет төсекте рахаттанып ұйықтадыңыз. Сіз өзіңіз үшін, өзіңіздің тәніңіз үшін, өзіңіздің да рухыңыз үшін демалдыңыз. Сол сияқты. Мен қыздардың бәріне айтамын. Сіздер өздеріңізді дамытқанда ол бір маған көп керек бір сондай сұрақпен. Алия, мен қалай өзгерейін, ана күйеуді өзгерту үшін дейді. Мен айтамын, сен берікті қоя салшы. Сен берікті қоя сал, сен өзіңмен айналшы. Жаңағы оны тірміскілеп біле, қалай дейді оны. Жандай, бірақ мана телефонда не бар, ол кімге қаншан хат жазды, қаяққа барды, ана GPS трекермен жаңа қаяққа барды, движениесін бәрін қарап бітіп жүргенше, ол деген сұмдық энергия. Ананың бәрін көріп, бақылап, еще ол ана күйеу қарамай тұрғанда телефонды былай сұрып алып деген бәр, ол деген актерский керемет мастерство. Оның жаттап алу, оны біліп алу. Мен қараңыз, мен қыздардың бәріне айтам, сіз ойлаңызшы, сіздер керемет потенциал жатыр, энергия. Сіз ол потенциалды басқа жаққа... Пайдалыске, өзіңізге... Пайдасызге. Разрушительный дейді ғой, былай қырып жоятын нәрсеге жұмсабатыз, энергияңызды. Сіз қырып жоятын емес, созидательный дейді. Орысша мен орысша сөйлеген екен сонда керемет сөздер орысша ғана біледі екенмін да. Өйткені ол терминологиялар әлі сізге ойған жоқ. Бірақ мен аударылған жоқ. Мені қыздар түсінеді деп ойлаймын. Бір күш бар. Мысалы үшін сіз бірінге қатты ызаланғанда сіздің екі өзіңізде таңдау бар. Саналы қыз болса ол таңдайды. Мен қазір барын қырып жойып бәрімен айқаласып бүкіл тарелканың бәрін қырам, еще есті тар шауып кетемін, или екінші қыз айтады, мен қазір аламды генуборка жасаймын. Міне ол выбор. Энергияның трансформациясы осы. Өте дұрыс айтасыз. Мен қазір сол қыздарға сонда шешімнің бір түрін айтып жатып. Сіз ызаландыңыз ба? Сіз қырып жойып, ана күйеудің мен шағып жегенше, оның телефонын мыңғырық қайтарып оқып үйткенше, сіз өзіңізге ғана жұмсаңыз. Бір қыздар бар мысалы үшін. Мен сияқты азамай жүрген қыздар болса енді. Альхамдулилла, мен довольна собой, но все равно. Азамай жүрген қыздар болса, өзіңізге қатты ызаланыңыз деймін да. Прям ызаланыңызда соны неге жұмсаңыз? Фитнеске жұмсаңыз. Сол керемет күшті сіз өзіңізді жиіп, мен неге осындаймын, мен андаймын демей, кстати, самоедство дейді, және өзін өзі жеу. Ол өте дұрыс емес. Бағана біз айтып жатыр, сізде айтып жатырсыз, қыздар енді сондай болып қалды, істеп қойды бір қателіктер болсын, басқа болсын. Сол өзін өзін жемеу керек. Оны қалай түсіну керек? Мен, мысалы үшін, менде де болған. Өте көп. Жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, қалай болды? Менде де, мен 11 жыл тұрмыстамын. Құдайға мың да бір шүкір. Осы декабрьде ровно 11 жыл болды толығымен, иә? 11 жылда түрлі нәрсе болды. Әрине, өмір болғаннан кейін. Ол өмір. Өйткені мен де түрлі кезеңде болдым. Мен қазіргідей мынандай бүйтіп отырып жа, сіз айтпақшы, өзінше болып дана болып отырып қой, әлі де даналық ештеңкем жоқ. Әлі даналық ештеңкем жоқ, бірақ бір түйген ойларым бар. Бірақ бір жинаған тәжірибем бар. И мен оның шешімін білетін уже жолдары бар. Сол жолдармен қыздармен бөлісіп жатырмын. Бірақ маған қыздар, мен қыздарға бәріне айтам, қыздар, менде ертең ажырасып кету мүмкін. Неге? Өзіммен бүгін мен жұмыс жасамасам, мен ертең керемет болып жатқан күйеуіммен ажырасып кету мүмкін. Құдай сақтасын деп мен бүгін әрекетімді жасап жатырмын. Мен ойлап жатқан жоқпын, болды.
деп бейтіп отырып, ана купле-продаж дейді, көп қағаз алдым, үйлендік деген галочка бар. Қайға кетеді мына күйеу? Деп, бізде көп қыздар... Қуатын баласын туып бердім. Көп қыздар сол уақытты жіберіп алады. Менде де ондай болған. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, жоқ, менің де күйеуім керемет күйеу, бірақ бізде де түрлі кезеңнен өттік. Иә. Алайда, алған білімдеріңіз арқасында, және жаңадан бері өздеріңіз айтып жатқан ақыл-кеңестерді өз өмірлеріңізде дұрыс пайдаланудың салдарынан бүгінгі таңда сіздер бұл мәселелердің бәрінен арылып, және өзгелерге жақсы кеңес бере алатындай мүмкіндікке ие отырсыздар. Көп рахмет сіздерге. Әрине, бұл тақырып ұзақ. Жалғай берсек, жалғай береміз. Иә. Бір сағаттың өте шыққан, бәлкім сіздер сезбей де қалған шығарсыздар. Дегенмен біздің де қоштасатын уақытымыз таяп қалған екен. Бір кішігірім түйіндеріңізді бір екі ауыз сөзбен толық жаңаға қорытындыласаңыздар, иә? Ақкенжан. Енді расында да ауқым тақырып, бір екі ауыз сөзге сыймайтын тақырып, қыздарға айтарым, әрдайым өмір өзімнен басталады. Бақыт бастауы өзіммін. Егер іштегі қуатымды әлгі жақсы нәрсе жасауға ма, жоқ әлде жақсы нәрсені жоққа шығарып бұзуға жұмсайын ба, ол саналы таңдау дейді. Сондықтан әрдайымда саналы таңдау жасауға тырысыңыздар, және де жасаған таңдауларыңыз үшін жауапкершілікті алуға қорықпаңыздар. Өйткені ол сіздердің өмірлеріңіз, сіздер үшін ешкім өмір сүріп бермейді, сіздер үшін сіздің ішкі жан дүниеңізді қопарып, әлгі гүлдендіріп, нәрлендіре ешкім оны жасай алмайды. Ол сіздердің ықтиярларыңызда. Және де соңғы қосарым, жалпы отбасылық өмір, ол үлкен мектеп, ол үлкен жоба, ол күнделікті еңбек, екі тармақты еңбек. Сондықтан осыны есте сақтаңыздар, және осы тақырыпқа әлде әңгімелесерміз деген үмітіміз бар. Міндетті түрде ораламыз. Әлихан. Мен қыздарға айтарым, жандарым сол. Сіздер ең бірінші Құдай Тағаланың жаратылыстарысыздар. Ешқашан оны естен шығармаңыздар. Ешкім сіздерді қоқатып, некетіп, ұрып соғуға, болмаса кемсітуге, болмаса тағы басқа істерге, істеуге ешқандай хақысы жоқ. Иә, ол бірінші айтарым. Екіншіден, жаңылмайтын жағы жоқ, сүрінбейтін тұяғы жоқ. Ешкім ешқашан осы прям керемет өмір сүрдім, ешқандай жаңылмадым деп айта алмайды. Жаңылдыңыз ба? Ол сіздің тәжірибеңіз. Сол үшін өзін жеп, өзіңізді қинап, өзіңізді ой, мен осындай жаман дедім деудің қажеті жоқ. Ол тәжірибе болды, ол қалды. Бірақ сол болған тәжірибеден дұрыс шешім шығара біліңіздер. Саналы түрде бұл жағдай неге менің өмірімде болды деген сұраққа үнемі жауап іздеңіздер. Сол кезде, сол жауапты іздегенде көп нәрсеге кәдімде өзгере бастайды. Көп рахмет сіздерге. Енді керемет эфир болды. Көп өзіме де қажет дүниелер алдым. Күмәнданбасам да, ешқашан күдігім болмаған болса да, күйеуіме, Құдай сақтасын. Бірақ мен бұдан кейін күдіктенбейтін болдым. Көп рахмет баршаңызға, Алла разы болсын сіздерге. Және өздеріңізбен қимай-қимай қоштасамыз. Дегенмен тәлім-тв қосулы болсын. Сіздермен сырласатын тақырыптарымыз көп болсын дегім келеді. Сау болыңыздар.